Назарбаев зияткерлік мектебі жанындағы жатақхана оқушылармен бірге Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған ұлылар ісін шалғайтын біздер батыл ұрпақпыз, бабалардың ұлысын отбасымен қолдаймыз атты спорттық сайыс өтуде. Осы шара туралы толық мәліметті мен Айымгүл Бауыржанқызы айтатын боламын. Я болею за свою пятую группу, идет все очень весело, команда болеет друг за друга, и очень много болельщиков. Я все-таки надеюсь на победу своей группы. Жарыс қалай өтуде? Жарыс өте қызықты, тартысты өтуде. Барлық командалар жақсы-жақсы дайындалған. Қызу жарыс болып отыр, өте ұнап отыр бәрімізге. Бүкіл команданың көңіл-күйлері жақсы. Жарыс қалай өтуде? Керемет, жақсы ойлануда, неше түрлі іс-шаралар, танымдық концерттер өтуде, керемет өтуде. Осы сайыста кім жеңіске жетеді деп ойлайсыз? Алтайыр. Денеміз шынып қалып, өзімізде де балалы шағымызды еске алып,
керемет уақыт өткіздік. Бүгін өте керемет сайыс болды, маған қатты ұнады. Рахмет, жеңістеріңізді шын жүректен құттықтаймын. Сәлеметсіздер ме? Сіздерді жеңістеріңізді шын жүректен құттықтаймын. Осы жатақхананың ата-анамен өткізген жарысы қандай дәрежеде өтті деп ойлайсыз? Өте жақсы дәрежеде өтті. Өте жаңағы семья, жаңағы отбасы, барлық сол қасиеттерді осыдан дамытады деп ойлаймыз алға қарай. Өте қуаныштымыз, осындай шаралар жиі ұйымдастырылып тұрса деп ойлаймыз. Рахмет көп-көп. Береке құтты болсын. Сәлеметсіздер ме? Сіздерді жеңістеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Сайыс қандай дәрежеде өтті деп ойлайсыз? Сайыс жоғары деңгейде өтті деп санаймыз. Қандай оқиға сіздің есіңізде қалды? Ең қызықты жері қандай жерде ойлайсыз? Бұл енді жаңадан ата-аналарды енді жаңағы налды пневматический оружиемен сонымен атқан жері. Рахмет көп-көп.